Қайырлы таң көрермен, қыстың қамын жаз ойла демекші. Бүгін біз сіздерге жеміс-жидектерді қысқа сақтаудың әдіс тәсілін көрсетеміз. Оны бізге жасап көрсететін Инара ханым. Қайырлы таң, Инара. Қайырлы таң, Аяжан. Инара, жалпы бүгін қандай жеміс-жидектердің түрін қысқа сақтаймыз? Бүгін біз шие, құлпынай, өрік, қауын сақтау тәсілдерін көрсетеміз. Мен өзімнің жұмысым тікелей жеміс-жидектермен байланысты болғандықтан, мен өзіме қысқа сақтап қоямын. Бірінші шиеден бастаймыз. Алдын ала біз шиені жақсылап жуып, кептіріп қоямыз. Одан кейін осындай тарелкеге салып, араларын ашып, 1-2 сағатқа мұздатқышқа саламыз. Бұны біз мұздатқышта 2 сағат тұрды деп есептейік. Содан кейін біз осындай пластикалық қорапты аламыз да, араларын ашып саламыз. Бір-біріне кедергі жасамау үшін. Негізінде осындай шиені сақтау әдісі, егерде 18 градус температурасымен болса, ол мұздатқышта 12 айға дейін шыдайды. Егерде мұздатқыштың температурасы 16-17 градус болса, ол 6 айға дейін шыдайды. Енді біздің шиеміз дайын десек болады қысқа сақтауға. Келесі біз құлпынайды көрсетсек, көрерменге түсінікті болу үшін бұны неден бастаймыз? Шие секілді оны жақсылап тұрып жуып аламыз, кептіріп аламыз. Аяжан, қараңыз, мұны осындай піспеген құлпынайлар жаралмайды. Және де бізге тым пісіп кеткен құлпынайлар жаралмайды. Оны алып тастаймыз. Қалғандарын біз араларын ашып, шие секілді 2 сағатқа мұздатқышқа қоямыз. Одан кейін қорапшаларға оны араларын ашып, қоямыз. Басқаларды үстіне қойсақ, олар езіп кетуі мүмкін. Осыдан кейін біз қорапшаның бетін жабамыз. Және де шие секілді мұздатқышқа қоямыз. Қарап отырсақ, құлпынайды қысқа сақтаудың еш қиындығы жоқ екен. Тек қана оны тазалап, әбден жуып, кептіріп, осындай пластик қорапшаға салып қан деке қоя деген. Яғни тоңазқышқа. Мұзатқышына. Мұзатқышына қоямыз. Енді бізде өрік қалды. Бұны сары өрік дейміз. Жалпы бұны да қысқа сақтауға бола ма? Әрине, Аяжан, оны да қысқа сақтауға болады. Алдымен біз кесіп, ішінен сүйегін алып тастап, оны кептіріп қоямыз. Одан кейін шие мен құлпынай сияқты оны 1-2 сағатқа мұздатқышқа саламыз. Міне көрерменге де көрсетейік. Егер де өрік өте қатып пісіп кетсе, дәл осылай бұзылып бара жатса, ол қысқа сақталуға жарамайды. Бұны алып тастау керек. Бұл жемістерді өзімізде білеміз, қыста аңсаймыз, сағынамыз, жегіміз келеді. Сондықтан сіздер де бұны үйде осы әдіс тәсілдерді пайдаланыңыздар. Ал енді маған да өте қызық болып тұр, осы қауынды да қысқа сақтауға болады екен. Қалай сақтайды, көрсетсеңіз? Аяжан, оны сақтау үшін біз оны кеспейміз, турамаймыз. Оны осындай қалпында сақтап, жақсысын таңдап аламыз. Одан кейін оны сеткалы дорбаға салып, жер түлемген үстіне қарай іліп қоямыз. Бүгін біз көптеген жеміс-жидектерді қысқа қалай сақтау керектігін білдік. Инара ханым, сізге үлкен рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін.